Сыр өңірінде жұдырық болып жұмылған мыңнан астам жеке қожалықтан 223 кооператив құрылды. Агроөнеркәсіпті кешенді дамытудың негізгі бағытын жүзеге асыру бойынша Шиелі ауданы көш бастап тұр. Ондағы Шиелі төрт түлігі өндірістік кооперативі күніне бір тоннаға дейін шұбат өндіреді. Елді мекен тұрғындарын еңбекпен қамтыған бірлестік жұмысымен тілшіміз танысып қайтты. Маң-маң басқан түйелер және аймақтағы ең дәмді шыбат. Балабей ауылындағы Жүсіповтердің қазіргі жетістігі осы. Малшы отбасы алғашында 20 бас ойшыл қара тұқымын бағып-қағып, қазір түлік санын 90-ға жеткізді. Күнделікті осы түйені азанда түсте кешке соғамыз. Ана сұталатын сиққа күнделікті 40-50 литр, кейде 60 литр береміз. Күнделікті ақша болып тұрады, айына пәлен теңге болады. Осы семьяда 300 теңге өткіземіз. Жүсіповтер отбасы сауып әкелген сүтті осындай 35 майда шаруашылықтың басын біріктірген Шиелі төрттілігі кооперативі қабылдайды. Өңделген түйе сүтінен аруана атауымен шұбат өндіріледі. Бір жарым жылдың ішінде кәсіпорын өнімдер түрін көбейтіп, қаймақ, қатық айран, құрт сүзбесін де саудаға шығарды. Көптеген қиындықтар болды енді, бірақ енді ауыл адамдарын үйреттік осыны, сүтті сауды үйреттік, оның санитарлық нормасын үйреттік күнделікті. Сосын мынау жайылымда жүрген, сауылмай жүрген сиырларын әкеп сауғыздық, сөйтіп сүттің санын көлемін көбейттік. Бастапқы кезде біз 400 литр шұбат өндіретін тұрмыз. Қазір уже 1 тонна күнделікті 1 тонна өндіретіндей қабілетке жетті біздің цех. 200 бас түйе санын 750-ге жеткізген кооперативтің алдағы жоспары ауқымды. Басты меже агроқұрылым әлеуетін арттырып, ауылдықтардың әлеуметтік жағдайын жақсарта түсу. Ата кәсіпті түлетушілер мемлекеттік қолдаудан да кенде емес. Биылғы жылы бізде облыс бойынша индикатив жоспарымыз бойынша 19 осы жеке қосалқы шаруашылықтар кооператив мүшелерімен қосылған кооператив құрылу керек болса, бүгінгі одан биылғы жылы өзінде 20 кооператив құрылып отыр. Қазіргі таңда осы кооперативтерге мал басын алумен және құрал жабдықтар алу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Одан бөлек ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры арқылы 15 кооперативке 1 миллиард 56 миллион теңге қаржы бөлінді. Кооперативке бірігу агробизнеске жаңаша серпін бергені байқалады. Өйткені жұмыла көтерген жүк жеңіл екенін түйсініп, ұйымдасып ұжымдасқан ауылдықтардың қазаны майлы, өмірі жайлы. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.